Алматыда жаяу жүргіншілерге сірнен қала ішінде жол апаттары жиілеген. Жыл басынан бері ережені елемей жолды төтесінен кесіп өткендердің кесірінен 17 жол апаты тіркеліпті. Жүргіншілерге сірнен болған жол көлік апаттарынан 7 адам қаза тапты, 10 адам зардап шекті, деп хабарлады ішкі істер департаментінің баспасөз қызметі. Алматыда соңғы 3 айдың ішінде 1167 жол апаты тіркеліп, 38 адамның өмірі қыршынан қиылған, 1397 кісі түрлі жарақат алыпты. Сондықтан жол сақшылары арнайы жолақпен өтуді қош көрмейтіндерді құрықтау шарасын бастады. Бүгіннен бастап алған шара 15 сәуірге дейін созылады.